Қарашаның 20 мен 22 аралығында солтүстік Қазақстандағы жол сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істеді. Себебі өңірде мас жүргізуші қылмыскер атты жедел алдын алу шарасы өтті. Небәрі бірнеше күн ішінде темір тұлпарды мас күйінде тізгіндеген 60 азамат құрықталды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Водитель автомашины Audi. Право принимаю, восстановимся. Будет применено огнестрельное оружие. Жол-патрульдік полиция экипажының тоқта деген бұйрығын елемеген Audi автокөлігінің жүргізушісі тәртіп сақшыларынан қашып құтылмақ болды. Темір тұлпарды тізгіндеген азамат тіпті жолдың қарсы бағытына шығып, бірнеше рет жол-көлік апатын жасау қаупін тудырған. Алайда көп ұзамай ол құрықталды. Тергеу барысында оның жүргізуші куәлігінен осыдан бірнеше жыл бұрын айырылғандығы анықталды. Около 19:00 часов в районе Омского кольца была замечена. Кешкі сағат жетілер шамасында оң байналма жолы маңында күдік туғызған Audi автокөлігін байқадық. Оған бірнеше рет тоқтау туралы ескерту жасалса да көлік иесі бұйрықты елемеді. Ақыры көктайғақтың салдарынан темір тұлпар жолдың жиегіне түсіп кетті. Тұлпарды тізгіндеген Қызылжар ауданының 25 жасар тұрғыны болып шықты. Ол бірден облыстық наркологиялық орталыққа жеткізілді. Тексеру барысында оның ішімдік ішкендігі расталды. Тергеу барысында азаматтың осыған дейінде көлікті мас күйінде басқарғандығы үшін 3 мәрте қамауға алынғандығы анықталды. Бұл жолы 25 жасар азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 467-ші бабына сәйкес хаттама толтырылып, материалдар сотқа жіберілді. Енді ол 20 күнге дейін қамауға алынуы мүмкін. Я был задержан то, что я был основой не остановился на требования сотрудников и поехал по трассе в Жалпы рейд барысында 980-ге жоқ түрлі заң бұзушылықтар келді. Олардың басым бөлігі жүргізушілердің қауіпсіздік белдігін тақпауына байланысты болып отыр. Бұл ретте 219 азаматқа әкімшілік хаттама толтырылып, сондай-ақ көлікті басқарып, ұялы телефонмен сөйлескен 181 жүргізуші жауапкершілікке тартылды. Тағы 26-сы жылдамдықты асырған. 2 күн ішінде көлікті мас күйінде тізгіндеген 66 азамат құрықталды. Ал жаяу жүргіншілер тарапынан 146 заң бұзушылық орын алды. Жалпы осындай жедел алдын алу шаралары жыл соңына дейін жалғасатын болады. Самат Қайырденұлы, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.